Мен өз басымдағы жағдайыммен бөліскім келеді. Әйелім екеуміз 2 жылдай кездесіп, кейін отау құрдық. Қазір бірге тұрып жатқанымызға 10 жылдан асты. Сол кезде-ақ мен оның өзіме лайық жар болатынын сездім. Мінезі жұмсақ, артық сөзі жоқ, қарапайым. Жатақханада тұрып жатқан қыздар сияқты биге, киноға барып көп қыдырмайтын тұғын. Мен шақырсам барады, әйтпесе ешқайда шықпайды. Онысы мен талап қойғандықтан емес, өзінің табиғаты сондай. Мен оны алдап, достарыммен басқа қыздарға кетіп қалған кездерім аз болмады. Ол ләм-мим демейтін. Ата-анам үйлен деген соң жүріп жүрген қызыма ойымды айтып едім, қарсы болмады. Сөйтіп туған жерім Ақтөбеде дүрілдетіп той жасадық. Айтпақшы, әйелім Қарағанды облысынан, есімі Аяулым. Аяулым маған екі ұл, бір қыз туып берді. Аяулымды көп жылаттым, тіпті қорладым. Оны мойындаймын, жүйкесін жұқарттым. Ол да рас. Оның орнында басқа әйел болса, баяғыда ажырасып кетер ме еді, кім біледі. Бірақ ол бәрін көтерді. Әрине, қатты ренжіп, айғайласып қалатын кездер болды. Бірақ Аяулымды оған итермелеген өзім. Бірде ол менің қалтамнан мүшеқап тауып алды. Біттім деп ойладым. Аяулымның мықтылығына таңым бар. Үндемей әлгіні қалтама қайта салып қойды. Бар болғаны сол. Есесіне бір ай сөйлемей жүріп алды. Өлердегі сөзімді айтып, кешірім сұрадым. Ол кешірді. Енді бірде телефондағы СМС жазбасын оқып қойды. Орысша сөйлейтін бір әйелмен танысып, соған «Спи спокойно, солнышко» деп жазғанмын ғой баяғы. Негізі әйелімнің менің телефонымды ақтаратын әдеті жоқ. Оны екінші сыныпта оқитын ұлым көріп қойды да, бәріміз кешкі астан кейін теледидар көріп отырғанымызда, «Не мынау?» деп алып келмесі бар ма? Балалы үйде ұрлық жатпайды деген осы. Ұлымның менің телефонымдағы ойындарды ермек қылатын әдеті бар. Жазбаны өшіріп тастаған сияқты едім. Қалай сақталып қалған, өзім түсінбеймін. Қысқасы, кірерге тесік таппадым. Бетімнен отым шықты. Бұл жолы кешірмейтін шығар дедім. Әйелім орнынан тұрды да, жатын бөлмеге кіріп кетіп, түні бойы бір орнынан тапжылмастан жатты. Мен де таңға дейін тырп етпедім. Қозғалсам болды, бақ құсым ұшып кететіндей. Бір кезде көзім ілініп кетіпті. Тұрсам, жоқ, жұмысқа кеткен екен. Оның жұмыстан келетін уақытын зарыға күттім. Көп нәрсені ойладым. Дүние төңкеріліп кеткендей болды. Ұйып отырған отбасымды ойрандай қылса қайтемін деп қорықтым. Бір орында отыра алмай, үйге бір кіріп, бір шығамын. Жұмыстан сұрандым әдейі. Әйелім қайтып келіп, заттарын алып, төркініне кетіп қала ма деп зәрем ұшты. Әйтеуір келді. Бетіме қарамады. Бұл жолда тіс жармады. Бір айға дейін сөйлемей қойды тағы. Шынымды айтсам, мен үшін бұл да азап, бірақ кетіп қалғаннан жақсы ғой. Дәл сөйтті. Көпке дейін көзіне ілмей жүрді де, бір күні әйтеуір жібіді. Өзімшіл екенмін. Сол кезде оның қалай қиналып жүргенін тіпті ойламаппын да ғой. Үйден кетпегеніне қуанып жүре бердім. Аяулым менімен ақылдаспай еш нәрсе істемейді. Тіпті киім сатып алу керек болса да, маған айтатын онысын. Сол қылығын пайдаланған мен ақымақ не сатып алса да зекіп, тіпті боқтап, екі аяғын бір етікке тығатынмын. «Барыңды кимейсің бе, сәнденіп біреудің көзіне түсе алмай жүрсің бе, ақшаны шашып?» деп әбден балағаттайтынмын. Бірақ шыны керек, ол соншалықты киім құмар емес, керек дүниесін ғана алатын. Осындай адамгершілікке жат қылықтарымның барлығын ой елегінен өткізіп, қазір түсініп жүрмін. Қатынды бастан деп артық кетіп қалғанымды қайтесіздер? Аяулым соның барлығына шыдап бақты. Қазір одан кешірім сұраймын, қатты өкінемін. Ештен кеш жақсы, оған да шүкір деймін. Қазір қатты өзгердім. Ешбір жан менің әйеліме тең келмейді екен. Оны өзіне қазір жиі айтамын. «Сен менің өмірімдегі ең сәтті жобамсың», – деймін әзілдеп. Әйелді бақытты қылу үшін көп нәрсенің керегі жоқ екен. Формуласы тіптен оңай: тек қадір қасиетін біл, бағала, болды. Бар болмысымен қабылда, аяла. Баяғыдағы мүшеқаптары да 10 жыл өткенде айтты. Әлбетте, менікі емес деп мойындамаймын. «Менікі емес, жұмыста бір бала сатып алған еді, менде қалып кетіпті», – деп салдым. Мырс етті де, басын шайқады. «Қойшы, болды, қайдағы жоқты айтпай, 10 жыл өтті», – дедім өзімше ренжіген кейіп танытып. СМСті де енді айтып жүр. Тым құрмаса өшіріп тастамадың ба? Жаныма қатты батты. Үш балаңның анасы мені дәл солай еркелетіп көрмеп едің. Сол әйелге күнім дегеніңе қарағанда, менен ыстық болды ма дегенде, жүрегіме біреу пышақ сұғып алғандай болды. «Жаным-ау», – дедім ішімнен, «сенен артық кім болушы еді?» Ол жай қызды тез қаратудың бір амалы ғой. Әлбетте, Аяулымға олай дегенім жоқ. Баяғы әдетіме салып, «Басымды қатырмашы» деп зекіп тастадым. Бірақ ол менің қатты өкінетінімді көзімнен оқып қойды. Одан бетер қинағысы келмеді, білемін. Тағы да мырс етті де, басын шайқады. Енді міне, бір жылдай болып қалды, әйеліме баяғы жас күнімдегідей ғашық болып жүрмін. Оған қарап отырғанды ұнатамын. Оның әрбір қылығы Тіпті әңгіме айтып отырып шай ішкені, пысылдап ұйықтағаны, бәрі-бәрі керемет. Сезімім арнасына сыймай асып таситын сияқты, теңіздей толқимын кейде. Бойымды кернеген ұлы сезім өмірге деген құштарлығымды арттырып жібергендей, өзімді жасарып кеткендей сезінемін. Осының барлығы маған қызық болып жүр. Тілмен жеткізу қиын. Қысқасы, жаңа маған таңсық тәтті сезім оянғандай күйдемін. Мен оны осы уақытқа дейін жақсы көрмей жүр екенмін деп ойлап қалмаңыздар. Оның орны маған қашанда бөлек. Әлбетте жақсы көрдім, бірақ оны менің дөрекі, ұрдажық мінезімнің тасасында қалып қоятын. Шынында өзі айтпақшы қана ішкен екенмін. Әйеліме үнемі қатал қарайтын мен телефоныма оның бір номерін жаным деп, енді бір номерін алтыным деп жазып қойдым. Мен үшін мына жарық дүниеде одан сұлу, одан ақылды, одан дана жан жоқ. Ол не істесе де бәрінен артық. Оның пісірген тамағы сондай дәмді. Базарға бара қалсам, дәрумен ғой деп бағасына қарамай, негізі қытымырлау адаммын. Жеміс-жидек, өрік, мейіз, неше түрлі жаңғақтар сатып аламын. Оның тек өзі ғана жесе екен деймін. Балаларыма мамаларыңа дәрумен керек, бәрін бітіріп қоймаңдар десем, олар мені мазақтап күледі. Бұрынғыдай арланып намыстанбаймын. Осының барлығын өзіне айтып жүрмін. Жасым 19-да, ауылдың қарапайым қызымын. Қалада медицина колледжінде оқимын. Өзімнен 5 жас үлкен жігітпен жүрдім. Ауылдың баласы мені жақсы қыз екенімді біледі деп ойлайтынмын. Маған ылғи жақсы қызсың, пысықсың, үйленейік деп айта беретін. Кейін қашан бірге боламыз дейтінді шығарды. Мен үйленеміз сосын деп жауап беретінмін. Бір күні сен маған сенбейсің, одан да жүрмей-ақ қояйық деді. Қасыма қон, тиіспеймін деп сендірді. Бірақ бәрі басқаша болды. Тіпті оны танымай қалдым. Сол күннен кейін тіпті бір хабарласқан емес. Мен хабарлассам өшіріп тастайды. Менің алдағы өмірім не болады? Маған неге бұлай жасайсың десем, ол сенің ғана басыңда бар ма деп, бұл жағдай деп ұрыса береді. Қазір тіпті хабарласпаймын да. Танымайтын адамым болса екен. Мені кішкене күнімнен біледі. Осылай болады деп ойламадым. Жылап-жылап тіпті жасым да қалмады. Ауылға барсам, мамам, қызым, тыныш жүрсің бе дегенде, ішім алай-дүлей болып өзегім өртеніп кетердей болады. Тамақ ішпей жүрген күндерім, ұйқысыз өткен түндерім аз емес, өлгім келеді. Бірақ жан тәтті екен. Группалас құрбыларым, сен бұрын қандай едің, саған не болды, әдемі болып жүретін едің, күліп, көңілді едің. Қайда сол баяғы кезің, неге үнсіз жүрсің деп бәрі сұрайды. Құрбым біледі. Оның да жылап-жылап ығырын шығарған болармын деп ештеңе айтпауға тырысамын. Жігіттер көңіл білдіріп хабарласып жатса, енді хабарласпауын айтып өшіріп тастаймын. Ойланбай жасаған қателігім үшін өмір бойы жылап өкінетінімді білемін. Бұдан әрі не істерімді, қалай жүрерімді білмеймін. Мен өзімнің басымнан өткен оқиғамды айтпақшы едім. Түсінікті болу үшін басынан бастайын. Бұл оқиға 1999 жылы бастау алды. Белгілі бір себептермен 10 сыныпта аудан орталығындағы мектепте оқуға мәжбүр болдым. Басқа мектепке ауыстым. Өзім негізгі ауылда оқығанмын. Бір күні сабақтан келе жатсам, бір жігіт артымнан қалмай танысқысы келетінін айтып, таныстық. Солай не керек, таныстығымыз достыққа, достығымыз махаббатқа ұласып кетті. 11 сыныпта